Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Ҡом сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың ҡунағы Татарстанның халыҡ шағиры, республиканың Муса Джәлил һәм Ғабдулла Туҡай исемендәге бүләкләр эйәсе, Россия һәм Татарстан хөкүмәтенең дәүләт премиялары лауреаты, Чувашстан һәм Ҡарақалпаҡстанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Татарстанның атҡаҙанған сәнғәт эшлеклесе Ринат абый Харис. Исәнмесез. Ринат абый, менә моның ҡәҙәр исем һәм бүләкләрегезне үзегез хәтерләп бетерәсезме? Боларны ишеткәндән соң сезне ничектер менә интернациональ язучы дип күзаллары мөмкиндер? Әлбәттә, мин аларны кай вакытта искә төшерәм. Алар әле сез санаганнан да әлбәттә күбрәк. Ләкин алар һәр вакыт истә тормый. Чөнки эш бүләкләргә караганда, премияларга караганда кадерлерәк һәм мөһимрәк. Аңлавымча, менә бу башка милләт вәкилләренең мактаулы исемләрен алу, ул аларның әдәбиятына, сәнгатенә өлеш кертү белән бәйле бит инде. Әлбәттә, ул заманнарда, совет заманасында, сез менә әйткән бу мактаулы исемләрнең күбесе совет заманасында алган исемләр. Ул вакытта барсында уйлап бирәләр иде. Бер нинди эш эшләмәгән кешегә, ниндидер бер үзеннән, йөрәгеннән чыгарып, ул халыкның сәнгатенә, я булмаса мәдәниятенә өлешеңне кертмәгән булсаң, бүләкләр турында, исемнәр турында уйларга да мөмкин түгел иде. Әлбәттә, аларның һәрберсенең нигезе бар. Алар хакында отчет кебек әйбер биреп була, алар турында сөйләп була. Қарақалпа қысқан нигә миңа андай исемне бирген, чувашлар нигә андай исем бирген, нигә әйтик дагыстаннар миңа Расул Гамзатов исемендәге зур премия бирделәр. Аларның я булмаса Дейлвик исемендәге премия бирделәр. Ни өчен? Аларның барсының да нигезе бар һәм сөйләп була. Ләкин әйтәм бит, алар үткән эшләр турында, алар булачак эшләргә әлбәттә нигез, әмма ләкин алда тора торган эшләр, алар барлык исемнәрдән дә мөһимрәк. Менә сез әдәбиятка килгән 1960 еллар башын сәнгать һәм әдәбиятка берникадәр иреклек бирелгән вакыт дип искә алалар. Менә бу ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә һәм сезнең иҗатның башында ул нидә булса чагылыш таптымы? Әлбәттә, без берничә шагыйр, мин аларның рәхәтләнеп, горурланып исемнәрен дә атыйм. Әйтик, Равил Файзуллин, Гәрәй Рәхим, Рәдиф Гаташ, Рөстәм Мингалим. Менә без 5 кеше барыбызда бергә әдәбиятка килдек. Безне үзенең канатасына Сибгат ага Хәким алды. Без аны күпмедер дәрәҗәдә ұстазыбыз, әдәби ұстазыбыз, ижади ұстазыбыз деп атап йөрибез, һәм моның белән горурланабыз. Бишебез дә безнең бүгенге көндә Татарстанның халық язучысы я халық шагыйры, бишебез дә Ғабдулла Туҡай исемендәге премия лауреаты, бишебез дә бик күп төрле башка исемнәргә лайык булдық, һәм бүгенге көндә дә Рөстәм Мингалимовтан ғайры ул кызганыч ки бераз гына менә берничә ел элек бакыйлыкка күчте, китеп барды. Бик талантлы шагыйр һәм драматург иде. Без барыбыз да бүген җиң сызганып эшлибез һәм үзебезне татар әдәбиятына һәм сәнгатенә актив рәвештә йогынты ясаучылар дип санап йөрибез. Шулай да менә бу иреклек ул нәрсәдә чагылыш табадыр? Бу сияси вазгыят белән бәйле идеме? Җәмгыятьтәге ниндидер үзгәрешләр этәргеш бирдеме бу иреклеккә? Әллә инде менә сезнең ургылып килгән шушы буын шагыйрьләре, язучылары, алар үзләре шулай формалаштырдымы бу җәмгыятьне язучылык даирәсен? Без бит сугыштан соңгы икенче буын булып әдәбиятка килдек. Сугыштан соңгы беренче буын ул Илдар Юзиевлар, Барлас Камаловлар, Хисам Камаловлар, Әхсән Баяновлар, Шәүкәт Галиевләр, Аяз Гиләҗевләр буыны булды.
мне оларга алмаш дип ми эйтиминде, оларга ниндер бир девамши, я булмаса оларга ниндер бир истеме бун дип минде без килдек. Без килген вакытта, әлбәттә, 60-нчы еллар, ул аны рус әдәбиятында, рус фәлсәфәсендә оттепель дип атыйлар, без епшеклек дип, епшеклек дип атыйбыз. Гәрчә епшеклектә ниндидер бер башка мәгънә булса да, ну, йомшару чыры. Теге сугышка хәтле 37-нче елларның кырыс заманнары, аннары сугыш вакытындагы патриотик, шын мәгънәсендә ихлас күңелдән җиңүгә ышанып, ватанның киләчәгенә ышанып, ватан парварлык хисе белән язылган күпмедер дәрәҗәдә публицистикага тартымрак әдәбияттан соң бераз иркенәеп алдык, фәлсәфә белән шөгыльләнә башладык, фәлсәфи шигърият бераз күтәрелде, уйланырга мөмкинлек бирелде, ирек бирелде, алай гына да түгел, безгә күп вакытта яшерен рәвештә илһам биреп торган исемнәр яңадан кайта башлады, әйтик, дәрдемәндләр кайта башлады. Без инде Алтын Урда шигъриятенә, әдәбиятына якынрак килдек. Идегәй дигән дастан безнең кулыбызга килеп эләкте. Андагы фикерләр белән безнең хисләребез бергә кушылды. Бергә кушылудан яңа үсентеләр барлыкка килде. Һәм бераз гына яңа, бераз гына нәрсә дип әйтик инде, таң чыгы кебек сафрак, ихласрак әдәбият барлыкка килде. Менә шул башлангыч чорга сез инде әйтеп киттегез, фәлсәфи юнәлеш ала башлады дип. Ул сезнең дә иҗатыгызда, шигырьләрегездә чагылышта бар. Шул вакытта сезнең менә башлангыч иҗатыгызда кеше һәм табигать, җир, ике арадагы мөнәсәбәтләр. Менә бу язсылыкка ни өчен китәргә булдыгыз? Сез менә шушы күңелегезгә якын булган өченме? Сез авыл баласы булган өченме? Нәрсәсе белән тартты ул менә сезне? Кеше белән җир, ана, табигать арасындагы бәйләнеш. Беләсезме, бер әдәбият та, матур әдәбият, шигыр булсынмы, ул проза булсынмы, драматургия булсынмы, ул бит җир турында түгел. Ул һава турында да түгел. Ул агач турында да, урман турында, кыр турында да түгел. Ул шуларның метафорасы турында. Ягъни аларның асыл мәгънәсен әдәбиятка күчереп, әйтәсе килгән фикереңне алар аша әйтү, урманга карап, яшел агачка карап, я булмаса кырып торган яшел агачның авып китүенә карап, я булмаса бер бутакның сынып төшүенә карап, ниндидер бер халыкның эчке кичерешләрен әйтеп бирә ала торган әсәрләр языла. Әдәбият һәр вакыт кинаяле, әдәбият һәр вакыт метафоралы. Әдәбият бер аның тышкы ягында бер төрле ул, ішкі ягы аның ассоциатив ягы әллә кайларга алып кирип китә. Әйтик, шулык Дәрдемәндның сөт калыр, ватан китәр дигән фикере кичә бер төрле яңгыраган булса, бүген ул икенче төрле яңгырый, иртәгә ул өченче төрле яңгырыш табачак. Чөнки әдәбият, сәнгат һәр вакыт шынбарлыкка бәйле, шынбарлыкка төгәллеккә бәйле. Берәү әйткән, шигыр һәр вакыт төгәллеккә таянырга тиеш дигән. Шул очракта ул авторны күңелен канәгатьләндерә. Әгәр дә ул сүрәтләгән, ул язган әйбер гомуми булмаса, ул укучыны кызыксындырмый дигән, ул укучының йөрәгенә кагылмый дигән. Шуның өчен һәр кичкенә әйбердә зурны күрә белү, һәр зурда үзеңә кирәкле бер орлыкны табып алып, шунардан үсенте ясау, ул инде әдәбият эше, сәнгать эше. Әти-әнисе укытучылар булу сәбәпле
ауылдан ауылға көшіп ерге тұры келеді елесінің биографияғызда. Ульянус үлкесінің зерекле көл ауылында туған бала мәктәпіне Буада тәмамлай. Міне мұндай көшіме тұрмыш, сіздің қатирелерді нешік сақланып қалды. Мен ол сіздің үшін ол нәрсейді, бір өзіне көре саяхат дейді ме, нешік сіз аны қабыл еттігіз, ауырлық тудырды мұл сізге, әлі сіз көбірек дүнияны танып білдігіз ме? Білесіз ме, менім үшін күңіліме тия тұрған тема. Міне менім туған ауылым деп язалар көп шағирлер, көп язушылар. Менім туған ауылым бірнеше. Ол алай болырға мүмкін төгіл, әмі ләкен ол шулай. Мен Буада туырға тиіш болғанмын. 41-ші елінің соғыш алдынан, май айларында, әйбет. Әмі ләкен мен дүнияға келер вақыт жеткеш, әнеем мені Буа районынан өзінің ауылына, өзі туған Кәш ауылы. Аны зеріклі көл деп те айтылар, орысша Елховое озеро. Аның тіп есімі Кәша деген ауыл, зуыр ауыл ол. Шында алып кеткен, онда земский больница болған заманасында, ол вақытта да шифахана болған көресің. Әнелеріне алып кеткен, мен шында дүния көргенмін. Менің дәуетім ауыл советі председателі болған ол вақытта. Мен дүнияға келгенмін де, тізгіне аны яздырып та қойған. Міне менің туған ауылым шул. Әнәрі әтейім мені яңадан алып кете Буа районына. Мен ғымыр бойы Буа районында тәрбиеленген кіші. Әтейім неге көшіп ерген біз? Әтей де әне де оқытушы. Әтейім соғыштан қайтқаш, бүтін ауылларда бетенді, өзінің туған ауылында, аның мәктәпте оқытушы бар. Оқытушы ауылда ол тіпленіп ішілей. Аның тірлігі бар, ерті бар, құжалығы бар. Аны қуып жіберіп болмай. Әтейім білен әнеімні ауылдан ауылға Буа районының түрлі мәктәплерінде оқытырға ерткенлер, жібергенлер. Мен алар білен ерідім. Бірінші класыны мен екі мәктәпте оқыдым. Бірсін өзі бізнің әтейімнің туған ауылы Қазмада, Буа районында. Бір яртысын әнеімнің туған ауылы Кәшеде. Анар екінші класыны мен оқыдым. Ташкешуде оқи башладым Буа районы. Аннары Ташкешуінің ұрыс мәктәбіне көшірділер мені, Шыпшық деген ұрыс ауылында екінші класын оқыдым. Үшінші класында Бигутиге көшірділер, үшінші класын татар мәктәбінде Бигутиде. Дүртінші класында мен Кукау деген ұрыс ауылына 4 шақырым еріп ұрыс ауылында оқыдым. Бешінші, алтыншы, жетінші класында Бигутиде татар, ұрыс, чуаш бірге жиылып оқыған мәктәпте оқыдым. 8-9-10 класына Буада Луначарский есіміндегі орыс мәктәбінде оқыдым. Хәм, мұна шушылай меніңа ерігі тұр келді. Демек, мұна туған ауыл деген мүқәддәс түшінші, менің үшін, менің ерігімді біраз ғына ауырттыра тұрны тұрған түшінші. Менің тігі біргіне туған ауылым түгіл. Мен көп ауылларда формулаштым. Бір яқтан сіз бәқітлі де, көп ауылларда нешіктір мені сіздің анда балаша қызлары соқланып қалған. Бір яқтан бәқітсізді. Бәқітсізді. Ол бұл бала күші кәлі, ол мені елене де, ондан сұм бейтады ауыр, айырылышу да ауыр бұлатырғандыр. Мәселен, ол бір класқа еленді, іптәшілеріне еленді, тағын бір неше ара уақыттан аңа тағын айырылып бейтәрге керек. Сіздің әтейгіз білен әнейгіз бұл қаллені өзәрі нешік кешірді сұң? Оларда шақты ауыр кешірділер. Шынки, хеш де өзі бізнің туған яқыларға қайтып, ұтырып ешерге, оларға ұтырақ рәуіште ешерге мүмкінлік болмады. Ташкешу білен Бигути, олар енді бір 20 шақырымдар бізнің Қазма Күлшеркін ауылынан. Күлшеркін ауылы Бақы Үрманшы туған ауыл бетінді. Бізнің ауыл шулай бек қызықлы ауыл, оның турында сөз башқа. Хаман мына шул тирада йөрөдүләр алар, әйләнеп, шеш капта да укыттылар. Бигути дәде, Ташкешу дәде укыттылар. Аннары берсе шеш капта калып, икенчесе Күлшеркенгә күшип укытты. Аннары икесе бергә берләшеп Күлшеркендә укыта башлап, үзе безнең Казма, әтиемнең туган авылы Казмада төпләнеп, шунда яшәделәр инде.
Ялышмасам, сіз Қазан педагогия институтының тарих хәм рус филологиясын бітірген кіші, оқып бітірген кіші. Менде табиғи сұрау туа, не үшін рус филологиясы? Ол уақытта Ренат Харисның дүнияны көз аллауы мақсатлары неден болды мекен? Не үшін татар филологиясы түгіл деген менде сұрау туа? Табиғи рәуіште. Менің әнием районның данлықлы оқытушысы еді. Ол 1939 жылда Михаил Иванович Калинин, всесоюзный старосты деп айталар дейді, Юғары Совет рейсі, әйбет, Советлар Союзының. Оның қолынан Мәскәу Кремлінде медаль алған оқытушы. Әтейім Россия Федерациясы мәктеплерінің ат қазанған оқытушысы. Әгер де мені сіз иқтибар еткен болсағыз, бұйыл 5-ші, 6-ші, 9-ші, 10-ші сонларда менің әтейімнің оқытушы ерте шалара деген істәлік деп әйтсәк тәйәрі, яны документал повест деп әйтсәк тәйәрі, тәржімәй хәл деп әйтсәк тәйәрі, бік қызықлы істәліклері әсәрі басылды. Оланда өзінің педагоги қорашылары тұрында сөйлі, әтейім әр вақыт әйтәйді, кіші бірнеше тіл білірге тиіш. Татар тілін, өзінің туған тілін де білірге тиіш, әм тағым бірнеше тіл білірге тиіш. Шының үшін, әтейім білен әнейім мені орыс мәктәбіне бергенлер. Рус тілін білсін деп. Мен бүгінгі күнде дипломым бойынша рус тілі әм әдәбиаты білгіші. Профессиям бойынша, герче хазыр язушы деген профессия болмаса да, мен татар язушысы, мен язушы. Олар мені рус мәктәбіне бергенлер, мен рус тілін яхшы білем, әмі ләкі мен татар язушысы, мен рус, мені рус тілін білу, фәкәт тұрмышымда ердәм етті, ә татар тілін яхшы білу, мені язушы етті. Міне, сіздің оқытушы хүнәрін дауам итмәуіңіз орша педагогия училищесында рус тілі һәм әдәбиеті оқытқан уақытта енді ашықланған еді ме? Сіздің бит ол шырда шул бір ел шамасы уақыт ішінде үлкі ВЛКСМ-ның комсомолының үлкі комитетіна шақырып алар. Әйе. Не үшін сіз педагогик ішшәнліктен кетерге болдыңыз? Әлі сіз анда әлі көнігіп бітмеген едіңіз ме? Әлі тілек жоқ еді ме оқытушы болып қалырға династияны дауам етерге? Міне сіздің сұрауыңызда менің өзім сізге бересі түгел жауабым да бар. Барысы да болды, міне сіз айтқанша болды. Мен біріншіден әлі көнігіп те жетмеген едім. Әмі әлекенің түп себебі мен институтыны тәмамлап кеткенде үйлендім. Менің қатыным Лилия. Ол меннен бір курсқа түбенірек оқиды. Ол студент келіш қалды. Мен орша педагогия училищесінде оқыта башлағаш, мені ВЛКСМ үлкі комитетіна инструктор етіп тәқдим еттілер, шақырып алдылар. Мен рахатланып оқытушылықтан қошып қайтмадым. Мен хатыным янына Қазанға қойттым. Хәм ашқынып қойттым. Хәм шында менің язмышым өзгерді. Ренат ағай, мен сіздің 1990-шы жылға қадар ішшәнлігіңізді қорасақ, нешіктер мен чиновник хәм ижат іші, нешіктер мен сіздің ширатлашып, ерші кепік бұтырмышығызда. Сіз партия ішінде де іштейсіз, сіз мәдәниет министрі орынбасарда, сіз шулы уақытта газет журналларда да баш мұхарир болып іштейсіз. Міне, мұндай тігі кейін құлашылы ішшәнлік алып бару, ол барысында құлашыларға амтылудан келіп тұдым. Әлі сіз өз-өзігізіні үзләдігіз мі, әлі язма шулы айтып бұры кетірдім сіз, міне бұл бүлгелен өдіп әйтік. Ижат чиновник іші, ижат чиновник іші. Мен өз-өзімді үзләмедім. Бұл мәселеде, карьера мәселесінде мен бір қашында өз-өзімді үзләмедім. Мен басқа мәселеде өз-өзімді үзләдім. Онсы турында әйтермін. Ол шулай келіп шықты. Сіз өкінмейсіз ме шулай келіп шығуына? Мен мұның үшін фақат шотланамғына. Шынки бір түрлі іш,
икенче тирле ишне байытагына. Некрасов айткан заманасында поэзия мешала мне быть певцом, деген, песня мешала мне быть бойцом. Меня шуша боецлык, кряще, я был маса администратор, я был маса чиновник, эше, бір қошанда кумаша уламады. Ижат итерге. Ижат итерге. Ол меним ижатқа ярдамына айтты. Ижат, шулай оқ, ижатны мен хызметке, дәулет хызметіне, я был маса журналистик, язучы хызметіне, бір қошанда альтернативы, итеп куймадым альтернативы итеп, олар бір-бірсін тулландырып бардылар. Хәм мені көпмедер дәрежеде, мені мен нешік утырам бүгінде сізнің алда, нинди ижат мирасын білен, әй бит. Олар барсы да шында шағыла. Рената, мені бүгін язушының қалем біленгіне томағын туйдыра алмағанлығы бір кімге де сір түгіл, шулай бит. Шулай. Мені мұнда біз кімні, кім әйтмішлі, ғайыптарға деп айтым мен де, бұл хүкіметінің жетірсіздігі ме? Әлейінде жазушыларының қалемі сыйық деген сөз ме бұл? Нәрсе бұл? Неше аңлатырған мұны? Міне, сіз ижат ете башлаған жырларда, Виталий, біз білеміз, жазушылар міне фәлән романы үшін фәлән қадар алды, ол аңа міне фәлән қадар яшиді, жазушы міне өз қалемі білен яшады, яшаған жырларыны да біз білеміз. Әйе. Мені әлік совет заманасында нешік еді? Мен Яшленші газетсында жауаплы сәркәтіп болып шыладым. Біз бік көпләп ұқушыларының шығырларын, кішкінәгіна язмаларын, мәқалелерін басайдык. Хәр мәқалеге 30 дейінмі, 40 дейінмі, 50 дейінмі, 5 суммы онда гонорар язып, оқушыларға жібере тұрған едік. Ол заманларда. Мен білем, әйтік, менім яқшы танышым, дусым деп әйте алмайым, яқшы танышым, білішім деп әйтік, оралашып ерген шағырым, ол Евгений Евтушенко. Бір заман СДЛ-да отырғанда, бұл меңа әйтті. Меңа ғына төгіленді, біз үстелді көбәу едік. Аның «Хотят ли русские войны» деген жері бар. Сұңғы елларда аны яңадан ескәтшіре башладылар. Көп еллар ескәтшірмәділер. Әшіл вақытта ол «Хотят ли русские войны»ны бітін СССР жерлады. Ол айтты, мені бір жер үшін дей, мен аның гонорарына бір волғы сатып алдым дей. Мен тағын екінші месал кетірем. Былтыр, 16-шы елда, менің бір поэмы, «Ант суы» деген поэмы, русша, тәржімеде, Россияның 10-12 журналында басылды. 5-6 газетсында басылды. Калининградтан алып, Владивостокқа хәтлі. Әйтік, мен бір тенде гонорар алмадым. Хәм нәқ менің көбек, бүтін язушы шушы сөзіне әйті ала. Язушы деген профессия бүгінгі күнде жоқ. Язушыны профессионал боларақ бір кімде яқламай, бір кімде сақламай. Бұл дәулет іші. Алексей Максимович Горький заманасында айткен, писатель – это инженер человеческих душ деген. Бізге кіші жанының инженері көресін керек ме бүгінгі күнде? Бәлкі мына бұл күнде? Нешін керек ме? Шынки идеология йоқ. Бір нінде идеология йоқ. Әлгі хаос рәуішінде. Шушы хаосыны бітір ішінде инженерлар керек. Ә кімні дәулет инженер етіп білгілей? Оқытушыны ма? Язушыны ма? Бизнесменні ма? Я болмаса, дүрт партияның бірсінің жетекшісін ме? Шуларына білгілей ме? Онысы бізге мәғлім төгіл. Әмі ләкен бұ шақты шітіріклі, әм шым туда тұрған хәл. Біз сізіне көп түрлі юнәлішлерді ижат етуші күші боларақ біле бізіне табай. Ол бұмасын поэзия, жыр сәнғаты, ол бұмасын романслар, кантанты, оратория,
мына бу соңгыларын әле кайбер тамашачылар бик абайлап та бетермиләрдер. Ягъни опера һәм балет өчен әсәрләр язучы буларак сез мына шушы югары сәнгат яшьлегендә иҗат итүче бик сирәк иҗат әһелләренең берсе опера һәм балет. Сез инде мына бу юнәлешләрдә үзегезне судагы балык кебек хис итәсезме? Юк, судагы балык кебек хис итмим. Һәрбер әсәр яза башлау ул яңа дөньяга кирип китү. Яңа дөнья ачу. Шуның өчен ул минем миңа кызык та, һәм мин андый эшләргә рәхәтләнеп тотынам. Чынлап та, менә без Кыса Юсуф дигән балет яздык Леонид Любовский белән, минем либреттога. Ул безнең илдә иң югары бәягә ия булды. Ул теге Россия дәүләт премиясе, ул бит Ленин премиясеннән дә өстенрәк премия. Резида Ахиярова белән Тукай мәхәббәте дигән, Тукай мәхәббәте түгел, шагыйрь мәхәббәте. Шагыйрь мәхәббәте. Мин аны Тукай мәхәббәте дип атамакчы идем заманасында, ул бит Тукайга багышланган. Һәм ул төрле чыганаклары шулай йөри дә, бер җирдә ул Шагыйрь мәхәббәте, бер җирдә Тукай мәхәббәте. Аны кайбер аңлап бетермәгән кеше болар икесе ике әйбер дип тә әле күз алларга мөмкин. Әйе, Шагыйрь мәхәббәте операсы шулай ук бөтен арияларын бүгенге көндә иң күренекле җырчыларыбыз җырлап йөри. Резидә Ахиярова белән язган Алтын Урда балеты 52 илгә бер юлы аның премьерасы Меццо каналы аша, халыкара канал аша трансляцияләнде. Бу татар сәнгатендә бердән бер шундый вакыйга. Ул шулай ук зур бүләкләр, премияләр алды. Илмир Низамов белән яздык Кара Пулат дигән опера. Аны Мәскәүгә алып барып, кеше театр, малый театрының бер сәхнәсендә күрсәттек. Мәскәүләр шаккатып, сокланып, кабул иттеләр ул әсәрне. Шул ук яш композитор белән, Низамов белән Алтын Казан дигән мюзикл яздык. Ул мюзиклны 30-40 мең кеше бер юлы әнә Казансу буендагы ярда тыңладылар заманасында. Әлбәттә, минем өчен ул кызык. Хәзер менә Резидә Ахиярова белән без бик катлаулы һәм нәрсә дип әйтим инде. Кылыч йөзеннән бара торган әсәр язабыз. Аны без язып бетердек, хәзер театр эшли. Сөембикә операсы эшлибез. Алда да Резидә Ахиярова белән дә, Илмир Низамов белән дә планнарыбыз безнең бар, әмма ләкин моның өчен дәүләтнең югары сәнгатьне аңлавы кирәк, безнең хөкүмәтебезнең аңлавы кирәк. Бу җәһәттән мин нәрсә әйтә алам? Без бәхетле кешеләр. Бүгенге көндә бит әле безнең опера һәм балет театры эстраданың үзгәрешенә дә алынды. Менә сез ничек уйлыйсыз? Опера һәм балет театрының җитәкчелеге дип әйтик. Алар эшләгән эш безнең эстрадада алар нәрсәне үзгәртергә тиеш? Алар безнең җырларыбызның иң яхшы җырларыбызның нигезен, ноталы нигезен, аның көй сыйфатын, көй юнәлешен саклап калган хәлдә аның яңгырашын үзгәртергә тиешләр. Анарга яңаша яңгыраш кына түгел, яңаша эчтәлек бирергә тиешләр. Һәм үзгәреш җиле шушы эш белән шөгыльләнә. Безнең эстрада ул аның эстрада сәнгатенең хуҗасы юк. Опера-балет сәнгатенең хуҗасы бар. Симфоник музыканың хуҗасы бар. Эстрада сәнгатенең хуҗасы юк. Бу очракта опера-балет театры хуҗа буларак сез аны күз алдызмы? Юк, хәзер мин сезгә әйтәм. Эстрада сәнгатенең хуҗасы юк.
яғни эстраданы үзгәртерге алынушы, я болмаса аңарға башқа юнәліш, алғарыш беруші кіш юқ. Біздің Татарстанда ғына түгел, илде де мәдәниет министрлығының, мәдәниет министрлығы бұ ішке закон бойынша тығыла алмай. Бізді шынды законнар. Ижат ішіне министрлық тығыла алмай. Шының ішін әр бір эстрада йылдызы үзінше ижат ите. Ижат ите, үзінше үзіне керекілі сөзлер сайла бала, я үзі яза, әуіл көп шырақта аның грамотсы да жетмей. Версификаторлық ұсталығы, яғни шығыр ясау ұсталығы да жетмей. Аны ол үзішен кей шығарушыға бере, композиторға демейм. Алар өзлерін композитор деп атылар. Кей шығарушыға бере. Шуны үзі өк жерлей, хәм құлақны шеңдірілік әсерлер барлыққа келе. Алар татар халқының күңілін фәқат қараңғылаталар ғына. Менің хатта бір эпиграммам да бар. Эстрада көгінде һәр күн йылдыз қабына. Халықның күңілі қараңғылана ғына деген. Йылдыз қабына, ә күңіл қараңғылана. Шуның үшін біздің президентіміз Рустам Нұрғалиевич, ол бек көп жерлерде бола, түрлі жиылышлар бола, түрлі қабыл етулер бола, концертлар қарай ол. Хәм біздің эстрада халінде біле дәрежесінде ол шамалады болса керек. Хәм ол Рустам Нұрғалиевич инициативасы білен барлыққа келген харекет. Чүнки біздің эстрада тұрғынлықта тұра еді. Оларға қазір алғарыш энергиясы беруге керек. Енді болса өрнекләр көрсетуге керек. Өрнекләр көрсетуге керек. Ол алғарыш жері турында түрлі сөздер іштем. Кімдер аны сөйлей? Әне мен алдарақ айткен, шулық эстрада йылдызлары сөйлейлер. Сіздің бір фикіріңіз есте қалған, мүмкін болса мен эстрада қапқасына ижади контроль қояр едім деп. Бұл мүмкін деп ойлайсыз ба, мұнда ижади контроль бүгінгі күнде мен мәселен өзім бегі шанып өтмеймін, оны қойып болар ма екен бүгінгі шартларда? Барыбір қойылашақ. Барыбір қойылашақ, шүнки міне егер де сіз бірер концерттан эстрада жырларын тыңласаңыз, онда әдәм күлірлік сөзлерге ертеге, я ертеге түгел, бүгін үк сахнадан деген залдан шығып кеткеш үк мәңгіге ұмытыла тұрған күйлер яңғырай. Мұнарға башқа түрлі де ОТК қойып бола, башқа түрлі ОТК қойып бола. Консерваторияларда татар әдәбиаты ұқытылса. Мәжбүрі рәуіште. Я факультатив рәуіште. Музыка күлліетлерінде, училищеларында татар тілі һәм әдәбиаты ұқытылса. Культура институтында, ұл қазір университет деп атала бұғай, ұқытылса. Біздің грамоталы текстларға, грамоталы музыка язушылар барлыққа келеді. Алардан да бигрек. Музыканы һәм шығырны шамалы, бейәлі білуші артистлар барлыққа келер еді. Бет, мен тілесе нәрсе язам, мені мен сізге язып бер алам, сіз аның бет, һәр бірсін экранға шығып ұқымайсыз, бұсын әйтесіз, бұсы жүлер, мұнда әхлақсызлық бар деп, сіз сайлайсыз. Міне шушындай сайлана білуші жыршылар керек. Міне бұл сөзіңізге қуат етіп айтасыз келе, біздің Фәнуәли Ахматов шушы студия біздің қонағы білен әңгіме қарып отырғанда, оның биографиясына кіріп, ол шеттен тұрып бітірген татар бөлігін Уфада енді, жоғары білім алған. Шулай деп сұрағаш мен айтамын, не үшін сізге керек болды шеттен тұрып оқырған татар тілі бөлігінде сіз бетінде оқытушы қыдарын сайламаңыз, оның мұнша кетмеңіз. Оның фикірі шындай, мен бұл факультетті оқып татар тілінің нішкәліклерін, шиғырны, әсерлеріні танып білдірге үйрендім. Мен өнде репертуар сайлағанда, мен ашушы өзімнің алған білімлеріме тоянам,
деп айткан иде. Мына сиздин айткан сөздөрүңүздөн нак ушуна жооп кебек. Инде тил тулунда сөз чыккан экен, бүгүнкү күндө мына татар тилинде биз инде бир аз сөз куйртып алдык. Татар тилин консерваторияда да окутура керек, татар тилин музыкаль куйртларында да артисттерди билип, таанып үстүнөр. Россияда ана тили, милли тилдерге болгон бүгүнкү саясат сиз канагатмы? Сиздин нерседе болсо борчуңузбу бүгүнкү күндө? Әлбәттә борчый. Менә соңгы айларда милли телләргә үзәктән килгән караш, карашкыма да түгел, ә гамәлләр борчый. Без татарлар, чөнки без алдынгы республика, безгә башка республикаларда карап торалар. Безнең эшләребез иң күп санлы һәм татар теле күп мәдәр дәрәҗәдә ана телебез, безнең ана телебез законлы рәвештә мәктәпләргә кертелгән республикабыз. Менә шуннан да гаеп таптылар. Бу конфликтның нигезе, минемчә, бик гади. Россия Конституциясында язылган укыту теле, язык образование. Укыту телен ата-аналар да сайлап ала-ала. Дөрес, предметларны ата-аналар сайлап ала-алмый. Анды хокук берілмеген. Анды біздің Татарстан Конституциясында да, Россия Конституциясында да анды хокук берілмеген. Біздің Конституция бұ мәсәледе Россия Конституциясын хеш тә бұзмый. Нәк шулай біз барабыз. Біз бет рус тілінде, инглиз тілін мәктәплерде, я болмаса консерваторияда итальян тілін, я болмаса француз тілін мәктәплерде. Бет рус тілі негізінде оқытабыз. Рус тілі арқылы. Язык, обучение, русский деп әйте алабыз біз. Предмет ол бет, татар тілі ол предмет. Хәтта татар тілендә, татар тілін белмәүчеләргә без рус теле аша өйрәтәбез. Без нәрсә законның кайсы өлешен бузабыз? Без бер нәрсә дә бузмыйбыз. Шуның өчен мин әйтәм, бу кемдер тарафыннан уйлап чыгарылган, кирәкмәгән бер гамәл. Татарстанны гына түгел, бөтен Россиянең дәрәҗәсен төшерә торган гамәл. Бу гамәлне минем карашымча иң беренче аңламаучы кешеләр алар юристлар. Әгәр дә юристлар төбенә төшеп, нигезен актарып караган булсалар, алар татар мәктәпләрендә, безнең Казанда район мәктәпләрендә, мин менә берничә мәктәп белән элемтәдә торам, аларны булгатып битермәгән булырлар иде. Расул Гамзатовның бер шундый канатлы сүзләре истә калган. Әгәр минем телем иртәгә үлә дисәләр, мин бүген үк үләчәкмен. Шулай. Безгә болай дип әйтергә әле җирлек юктыр бит. Без шулай уйларга тиешбез. Әмма ләкин татар халкы ул зур халык. Татар теле бик күп ишрак яманлыклар аша узган тел һәм без шундый халык. Татар телен тиз генә үтереп булмый. Әмма ләкин аны үтермәскә тырышу һәр татарның шәхси эше, алай гына да түгел, бу аның бурычы. Татар теле иң беренче нәүбәттә гаиләдә битмәскә тиеш. Гаиләдә битмәгән тел парламентта да бетмей, гаиләдә бетмәгән тел мәхкәмәдә, судларда да бетмей, урамда да бетмей. Гаилә, гаилә, гаилә. Аннар миңа күптән түгел генә бер мәгълүм булды. Балалар бакчаларына алалар, балаларына. Анда тестлар бар. Рус телен беләме, татар телен беләме дигән тест. Балалар бакчаларына
Татарша тест та юк біздің. Міне бұ әйбірлер біздің мәғариф министрлығына зур сұрау. Мәғариф министрлығы бұ әйбірлердің бік мықлап ойларға тейш. Онлар методика. Не үшін Россияда көп кіші инглиз тілін, неміс тілін білмей, шет тілдерін білмей біз. Аз білеміз. Неше ел оқуға қарамастан? Неше ел оқуға қарамастан. Шынки біз грамматика үйрендік. Міне мен үш тіл білем. Татарша, орысша, чувашша. Мен чуваш грамматикасын оқыған кіші түгіл, мен чувашлар білен оралашып ешеген кіші. Мен аның грамматикасы керек ме? Мен чувашына Тұрғай келеме анда, халық шағыры Юрий Семендер ме, Владимир, Порфирий Афанасьев келеме, Раиса Сәрбий келеме, әйбет. Мен алар білен рахатланып, олар мен чувашша сөйлей, мен татарша сөйлейм, аңлаша алабыз біз. Мен грамматика керек ме? Әбізге грамматика үйретелер. Хеш шексіз, тез арада татар тілін үйрету методикасы болдырға керек, аны өзгертірге керек. Шул ұшырақта біз ғайлелерге ердемге келе алабыз. Дәулет министрлық боларақ ғайлеге ердемге келерге тиеш. Шул ұшырақта ғана ғайле өз ішінде татар тілін сақлап қалашақ. Милли мәғариф тілер. Я болмаса, татар тілі сақланып қалар үшін балалар бақшасынан алып университетқа хәтлі татарша оқырға керекділер. Онсы да бәлкі керектір. Мен еш тәк қаршы түгіл. Әмі ләкен татар тілі алайғына сақланып қала алмай. Татар, міне бұл милли мәғариф нөл нұқтасынан алып тігі университет нұқтасына хәтлі барып жетсін үшін әлбет тағын бір нұқта бар. Қоя ішілей ол. Қоя ішілей. Қоя ішке бара. Ол бет оқып шыға, әмі ләкен ол ішілерге де тейш. Солай. Өз тілінде. Демек... Құллану дайрасы. Ол бек тирән проблема. Шоның үшін министрлық, дәулет боларақ, дәулет органы боларақ. Ең бірінші нәубетті ғайләге болышыға тейш. Ә ғайләге болышу, әне балалар бақшасына татарша тестлар ясаудан, кішкіне фильмнар, я болмаса ойыншықлар, әлі нәрселер шығаруға бәйлі, шыннан башланырға тиеш. Ренат абай, енді біздің тапшыруымызға шағыр келіп, бірде шығыр яңғырамаса, бұл бек зор біздің тараптан кепшелік болар еді. Сіздің көңіліңізде бүгін міне оңладық, нендей хистер, нендей дұлқынлар тебіреле, бәлкі шол дұлқынларды біз шығыр юлларында да шағылдар өтеріміз. Мүмкін, мүмкін. Рахым етіп. Туған тілім, сен әнием менім, бәнді кіші бола сөз білен, көкірегіңнен сенің үзілсем де, мен сітіңнен мәңгі үзілмем, көкірег сіті тәмі ұнытыла, қанға күші сітіндің сихәті, туған тілім, данлы ғалимнәрің, шағырларың жерден иқәтлі. Туған тілім, жерден не нәрсе бар? Хәммәсіне сөзің жетерлік. Мен бәқітлі, менде сен ешейсің. Сенде мені күкке көтердің. Туған тілім, халқым әнесі сен. Сіз үзілмәс болып біріккен, Хәм өлімсіз болып қалашақсыз, екігізінің бірсі тірікті. Рахмат, Ренат абай етек зәміне, бүгінгі күнде татарны, татар сәнғатын дүнияға танытуда біздің түп күшлі құралымыз нәрседе? Ол сәнғат эстрада ма, ол фольклор ма, ол әдәбият ма, біз нәрсеге тояна алабыз. Біздің бүгінгі күнде шолоқ Расул Ғамзатов, Шыңғыз Айтматов кебек Россия масштабында әлекегі советлар еліне таралған язушыларымыздың әсерлері жығылып-жығылып оқитырған нәрселе, нендей әдәбиятымыз бар біз бүгінгі күнде?
Мене минсіз санаған язушыларының, әр қойсын білем, әр қойсы білен оралашып ешеген кіші. Кугультинов білен де, Расул Гамзатов білен де, қойсынаға Кулиев білен де, Мұстайыға Кәрим білен де, Шыңғыз Айтматов білен де, башқалары білен де. Мене олар янында, олар білен бір ретке, бір есімлікте ері тұрған Рус шағырын атағыз әлі мені. Юқ, аты алмайсыз. Сұрау берәлер, міне олар білен бір ретке қойырлық татар шағыры нек юқ деп, әй бет. Міне мен Сибға табыны білем, Хасан Туфанны білем. Хады Тақташ. Мен бұл кішілер, есен кішілер, олар білен бірге оралашып ешеген кішілеріні әйтем. Зәки Нурины білем, Илдар Юзеевны шағыр, әм драматург білем. Міне оларының әсерлері, мен сонаған татар шағырларының әсерлері, сіз сонаған милли шағырлар ижаты білен бірге қойсан, бір де олардан ортқа қалған деп әйте алырлық түгіл. Халық әм культуры яғыннан нық үскен сайын, аның бірден бір шағырлары кемей. Нешін мен сізден сұрадым, шулар ретіне қойырлық бір рус шағырын атағыз деп. 140 миллионлы, е, фәлән миллионлы рус халқы бір шағырынығына олар ретіне қоя алмай. 7, е, 10 миллионлы татар халқы да олар ретіне бір шағырынығына қоя алмай. Тігі халықлар олар бек көп санды халықлар түгіл. Менің нәрсе айтарға тілегенімді сіз шамаладығыз. Әй бет, бұсы бір. Екінші, олар өзілігіннәңгіне өсіп шыққан шағырлар түгіл. Олар бікті талантлы шағырлар, бікті. Шын мәғнасында зұр талант елері. Әммәләкен оларға өзілерінің республикалары, өзілерінің дәулетлері нешік ярдәм етті. Оларға трамплин бола білді. Біз ұл вақытта олар білен енеша қойырлық кішілерімізге трамплин бола білмедік. Бүгінгі күнде де... Бұл біздің милли бәлемі, бұл система бәлесі ме? Міне, мен бірінші етіп әйттім бейт. Біріншіден тегі зұғыр халықларға тұрдан тұры әйтейм. Зұр халықларға бірден бір язушыны, бірден бір шәхісінігіні Эверест етіп көтеру хас түгіл. Хәм қиында. Қиында. Көп мі кішірек тік сан яғыннан, кішірек халықлар арасында анды шәхісілеріні табу жіңілірек. Анды шәхісілерге ердем етуде жіңілірек. Бізді менің ең яратқан шағырларымның бірсі, менің шын мағнасында кіші боларақ та ұстазым, ижатшы боларақ та ұстазым ол Мұстайыға Кәрем еді. Икат наға бір, әр вақыт мен аның білен сүйләшіп тұрайдым, я ол мен ашалтырата, я мен аң ашалтыратам, ол менің үйімді әді, бірнеше апқыр қунақ болғаны бар, бізнің бұ арайына менің туған жерлерге де қайтып ергені бар. Оның білен де бұ мәселеде біз көп сөйлеше едік. Дұрысын әйткенде ол башқұртының бүйік шағыры болса да, ол милләті білен татар еді, менің кібі көк. Үйлерінде олар фәкат татар тіліндегіне сөйлешелер еді, балалары фәкат татар тіліндегіне сөйлеше, Раузапа фәкат хатынаның татар тіліндегіне сөйлеше еді. Оның да мұна фикірі менікі көбігірек. Бәлкі
мин күп мәдер дәрежеде, бәлки оның фикірінде қабатылған мұндыр. Ринат абай, тапшыруға келуіңіз үшін зор рахмет сізге. Қабатланмас, саллы фикірлеріңіз үшін Аллаһ тағала сізді сәлеметтіктен айырмасын. Әлі біздің тотар халқын өзіңіздің матур, тирен іштәлікті әсерлеріңіз білен сүйіндіріп, ешерсіз деп күтіп қаламыз. Рахмет. Рахмет.